Бүгін сіздерге Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына арналған оқуға құштар колледж атты жобаның аясында Абай мен Мұхтар атты интеллектуалдық ойынды ұсынамыз. Ойынға қатысатындар белгі 21 9 Абайдың әкесі Құнанбай. Құнанбай Өскенбайұлы 1802 жылы өмірге келеді. Ол халық арасында өте беделді, абыройлы әділ би болған. Ол 81 жыл ғұмыр кешкен. Құнанбай ел ішінде қажы атанған. Достоевский, Ильинский, Удоволитов шығармаларымен танысады. Әсіресе Пушкин мен Лермонтовтың шығармаларын сүйіспеншілік оқыды. Мына топтың Абай тобының слайдына, өздері жасаған слайдына 5 баллдық жүйе, сосын жауап бергендеріне қарап 5 баллдық жүйеге бағалайсыздар. Сіздер Түркі азиялық және де сол мемлекеттерге қатысып, әдебиетін жақсы біледі. Мұхтар бала кезінде атасының үйретуімен арабша хат жазды. 1908 жылы Сүлеймен Қабанин Хазірет медресесінде оқып, орыс мектебіне дайындық курсына ауысады. Училищені 1915 жылы аяқтап, Семей қалалық мұғалімдер семинариясына түседі. Сессияда оқып жүріп, Шәкәрім Құдайбердіұлының Жолсыз жаза дастанының негізінде 1917 жылы Еңлік Кебек пьесасын алғаш ойындық деңгейде сахнаға шығарады. Абай. Абай жолы шығармасын жазуға Мұхтар Әуезов қанша жылын арнады? Қанша уақыт кетті? Яғни 20 балдан қосасыздар. Қарай сіздер. Күллі адам баласын қор қылатын үш нәрсе бар. Содан қашпақ керек деді Абай. Олар не нәрсе? Өтірік. Өсек. Өсек. Мақтаншақ. Қарай сіздер. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жыл бойына көре қашқандай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ, бұрынғыдай жастар күлмес, жүгірмес, бала шулайды, қайыршы шал кемпірдей түсі суық жапырағынан айырған ағаш қурайды. Мынау кімнің сөзі? Шет елге сапарға шыққанда өзіммен бірге ала жүретін, қай елге барсам да бір қастерлі екі дүнием бар дейді. Біреуі Мұхтар Әуезовтің Абай жолы, екіншісі Манас. Манасты, сосын Абай жолын қай шетелге барсам да өзіммен бірге ала жүремін. Кім бұл сөзді айтқан? Сіздер негізі көрерменге арналған. Сіздер шешуге болады, балды қоса аласыздар. Бұған 20 ұпай беріледі, егер осыны шешсеңіз. Абай жолыменен маңдайға кімнің сөзі тағы да? Әлемнің басқа елдерінде онымен тең түсетін шығарма табу қиын. Менің ойымша, бұл 20 ғасырдағы ең үздік шығармалардың бірі. Я француздың жазушысы. Енді жарайды, жартысы Әміренікі, Луи Арагон, жартысы екі жаққа бөлінеді. Екінші топ Мұхтар тобында 506 ұпай. 575, 506. Онда Ақылбай.